Суға бөлінген қаржы құмға сіңгендей жоқ. Сенат төрайымы Дариға Назарбаева ауылдарды тіршілік нәрімен қамтамасыз етуге бөлінген миллиардтардың жұмбақ жағдайда жоқ болатынын айтты. Осы кезде мыңдаған тұрғын ауыз су тапшылығын көріп отыр. Өңірлерді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін тәуелсіздік алғалы 540 миллиард теңге астам қаржы жұмсалды. Бірақ көптеген елді мекендерді халық таза ауыз суға қол жеткізе алмай келеді. Осы ауыз су бағдарламасы Бермуд үштағаны сияқты қаржы жұмбақ жолымен жоғалып кетеді. Неліктен? Сенат спикерінің айтуынша, ауылдық жерлерде мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру қағаз жүзінде қалып отыр. Сондықтан депутаттар ауыл аймақтарды аралау кезінде тұрғындардың шағымын жиі естейді. Қырдағы ағайын бас қалада қабылданған жобалардың ауылға жетпей жарты жолда қалатынына наразы. Дариға Назарбаева тұрғын үй саласындағы қордаланып қалған мәселелерді де көтерді. Спикер кей өңірде үш ауысымды мектептерді жоюдың орнына керісінше сұраныс болмаса да тұрғын үй салып жатқан атқамінерлерді сынады.